Мемлекеттік сатып алу байқауларында өз елімізде өндірілген тауарға басымдық берілу керек. Отандық өнімнің үлесі қазіргідей 30 емес, 60%-дан кем болмауы тиіс. Ол үшін мемлекеттік сатып алу туралы заңға өзгерту енгізу қажет. Сонда ғана өзіміздегі өндіріс өркен жаяды. Бүгін Шымкентке барған парламент мәжілісінің депутатымен кездескен жеңіл өнеркәсіп саласының өкілдері осындай уәж айтты. Тақырыпты тараптардың пікірін тыңдап қайтқан тілшіміз тарқатады. Заңдағы талапты қатаңдатуды талап етіп отырғандар негізінен тоқыма кластерінің өкілдері. Олардың айтуынша 30%-ды 60%-ға көтеру негізінен осы салаға керек. Өйткен тоқым өнімдеріндегі 30%-дық меже түйме орнату мен пішуден араспайды. Заңда отандық өнімнің мөлшері 30%-дан төмен болмау керек деп көрсетілген. Ал ол 30%-ды біздің жанында тігін фабрикалар өзінің жұмысымен ғана көрсетуі мүмкіншілігі бар. Сол үшін біз ол жандегі конкурстарда, ол сатылымдарда жеңіске жете алмай жүрміз. Яғни қазақстандық түймені қадау мен сырма қою арқылы 30%-ды жабу елдегі тоқыма кластерін тұралатып тұр. Мәселен, Шымкенттегі мына кәсіпорынның қоймасында қазір 5 миллиард теңгенің өнімі тұр. Сұраныс болса өтеуге дайын, бірақ біздегілер қажеттіліктің бәрін шетелдік арзан өніммен жауып әлек. Алайда оның сапасы мен елдегі өндірістің жайына алаңдап жатқандар аз. Сондықтан качествосы жоқ болғандықтан олар жыл сайын жаңасын алуға керек болады. Ол деген шығын. Оны қарастыруымыз керек. Ол осы мәселені біз Алла қаласа барған кезде көтеретін боламыз. Статистикаға сүйенсек, еліміздің қорғаныс министрлігі бір жылда тек киім-кешек пен төсек жаймалардың өзіне 25-30 миллиард теңгеге мемлекеттік сатып алу конкурсын өткізеді. Егер тапсырыс берсе, соны Шымкенттегі бір ғана тоқыма кәсіпорны толықтай тігіп жеткізіп беруге қауқарлы. Соны алға тартып, компания талай рет конкурсқа қатысқан, бірақ жеңе алмаған. Есесіне шетелде сұраныс көп, бірақ соңғы жылдардағы геосаяси жағдай мәселені шиеленістіріп жіберген. Ресейдің Украинаның территориясында бастаған спецоперациясына байланысты біздің жандағы сатып алушы, Еуропадағы сатып алушыларымызға жеткізе алмай отырмыз. Сол үшін өкімет бізге де сәл бет бұрып, біздің жандағы өндірісімізді келіп көріп, осындай өндіріс бар екен. Сол үшін мына отандық өнімнің мөлшерін 30%-дан 60%-ға дейін көтерсе, өте керемет болар еді. Тоқыма кластері өкілінің айтуынша, бізде тек қарулы күштер емес, медицина, теміржол саласы барлығы да қажетті өнімдерін шеттен алуға құмбыл көрінеді. Оған ең басты себеп мемлекеттің қаржысы. Енді осы мәселеге заң шеңберінде шектеу қойылмаса, тоқыма кластері құрдымға кетеді деген күдік басым. Мақсұт Жарылқасын, Виталий Зайнтинов, Атамекен бизнес арнасы, Шымкент.